ең қиыны таңертең ерте тұрып кету. Сағат түнгі 1-де, не 2-де жатқан адам таңғы 5-де қалай тұрып кете алады? Деген заңды сұрақ туады. Барлық проблеманы мына бейсенаға тапсыру қажет. Ол үшін мынандай бір түрлі ерсі жаттығуларды жасайтын боласыз. Кешке үйге келген соң тамақ ішіп алып, шешініп, қоңырауды бір 5-10 минутқа қойып, жатын бөлмеге барып, шешініп жатып қаласыз. Үйдегілер сізге бір түрлі қарауы мүмкін. 10 минуттан кейін қоңырау шіреткенде еш ойланбастан бірден атып тұрып, киініп жуынасыз. Осы тірлікті күніне 3-4 реттен апта бойы істеуіңізге қажет болады. Әрине, жұбайыңыз не балаларыңыз сіздің бір түрлігіңізге таң қалып, тіпті мазақтай бастауы да мүмкін. Бірақ сізге денсаулық, бақыт өмір шынайы керек болса, басқа жол жоқ.